Кім ойлайды бизнес деген жеңіл жол деп? Кім ойлайды осылай бір жеңіл болуға тиіс деп? Ондай емес. Шындығында да қызығы да қиындығы да мол жол таңдап алдыңдар. Егер шынымен бизнесмен болам десеңдер, сондықтан ешқашан комфорт іздемеңдер. Комфорт тек инкубаторда болады. Алдыңа жылы су құйып қойып, жылы тамақ салып қойып инкубаторда болады. Бірақ сенің тағдырың біреудің қолында. Егер ары қарай қыран сияқты аспанда самғап ұшам десеңдер, әрқашан қиындықты іздеу керек. Белеет парус одинокий, туман не морем голубом деген қазақшасын Абай аударып еді ғой, Лермонтовтың өлеңі бар. Сонда что ищет он в стране далеком? Аға теңіздегі жүрген жалғыз ескек жоқ қайықта жүрген адамды айтады. Әрқашан адам бір қиындықты іздеген, қызықты іздеген адамның ғана өмірі қызықты, мәнді болып өтпек. Мәңгі лаулап жану үшін ғаламда, үлкен бақыт табу үшін ғаламда, үлкен болып қалу үшін ғаламда, үлкен арман керек екен адамға дейді. Адам жасаған адам жасайды. Осыған сеніңіздер. Бір, екіншісі, осы 60 күн бойы сіздер қалай жұмыс істейсіңдер, болашақ өмірлерің соған тікелей байланысты. Бітті. Егер шынай өміріңді өзгертігіңіз келсе, ол оңай емес. Соған бекіңіздер. Ең бастысы сабақ қиын емес, білу оңай, істеу қиын. Енді ары қарай сіздерден сұрайтыным, талапты өздеріңізге қойыңыздар. Талапты біреуге емес, қашан сен талапты басқа біреуге қоя бастайсың, қашан сен осыған риза болмай, шыбын сияқты бір кемшілік іздей бастайсың, сол күні сені кері кете бастағаның. Сол күні сенің миыңда неше түрлі ойлар, неше түрлі ақтаулар болады да, желің шығып қалуына себепкер болады. Тек қана ара болып, тек қана жақсылықты көре біліңіздер. Араңызда біреу жасап жатса, анау жасап жатыр, мен неге жасамадым деп. Мотивациясы оң болып тұрғандар бар. Тура жанып, әрбір сөзді сіңіріп, айғайлап, аға істеймін, істеймін, мен боламын деп, осы сияқты оң болатындар бар. Сонан кейін мотивациясы 9 болатындар бар, 8-9. Кішкене бір түрлі қорқыныш бар, бірақ сенім бар ішінде де. Қорқыныш, бірақ әлі білмейді қалай істейтін. Көбі айтады, білем, істеймін деп. Сонан кейін 5-6-7 балдық немелер бар. Скептиктер дейді олар. Өзіне өзінше бірдеңкені білетін сияқты, ананы неге айтты екен, мынаны неге бұлай айтты екен деп, оларды шыбындар деп айтамыз. Скептик. Олардың көбінесе корона басындағы тәжі бар. Олар ештеңке алмай кетеді көбінесе. Сол скептик болмаңыздар. 2-3 балдық өзіне қоятындар, олар өзіне сенімсіздер. Да, мен білмеймін, менің жасым келді, мен бірдеңке шыға ма, шықпай ма деген. Шығады. Егер сіз осы видеоны көріп отырсаңыз, сіздің бизнеске деген ынтаңыз, қызығушыңыз бар деген сөз. Астындағы подписация деген кнопканы басып, қоңырауышаны басып қойыңыз. Сол кезде сізге жаңадан жүктелген видеолардың бәрін көріп отыра аласыз. Біздің каналға жазылып, күн сайын бизнес жайлы біліміңізді арттырып отыруыңызға болады. Ол сіз үшін мүлдем тегін. Енді бүгіннен бастап өзіңізді нақты көз алдыңызға елестетіңіз. Аламан деген қиян кескі соғыс, үлкен арпалыс, жан алып жан беретін. Өткен өмірдің өзі соғыс. Өмір ешкімнің басына сипамайды. Ешкім саған қаланың жолы сияқты жолды салып қойған жоқ. Бүкіл өмірің бұдан 10 есе, 20 есе қиындайды. Ол өмірдің қайда кетіп бара жатқанын мен көзіммен көріп жүрмін. Сондықтан осы 60 күннің ішінде шынығып пісуға, қиындық жоқ болса қиындық іздеуге, күнің жеңіл өтсе қайғыруың керек. Мен тауға қарай жотама шығып бара жатқан жоқпын. Бүгін жота күнім жеңіл өтті. Ешқандай жаңа білім жинаған жоқпын. Жаңа жоғары қарай жүрген жоқпын деп. Күнің қиын өтсе қуану керек. Мен шыныға бастадым. Менің бұлшықетім шыныға бастады. Менің миым шыныға бастады. Бүгін шаршадым, қиналдым. Яғни мен дамып жатырмын деп. Toyota әрбір модель шыққан сайын керемет болып шығады. iPhone-ның әрбір моделі керемет болып отырады. Солай ғой. Жетістікке жетудің шегі жоқ. Ол да сіздер осылай тоқтамау керек. Білім алдың ба, осы өмірінің соңына дейін тренинг. Бүгіннен бастап енді өздеріңізге серт бересіздер. Өмірімнің соңына дейін тренинг. Бір күн тоқтамау керек. Күн сайын қай уақытта тоқтадым, бірдеңкені білем дейсің, сол күні сен артқа кете бастайсың.